Маңғыстау ауданында «Жас қанат 2019 жастар премиясының жеңімпаздары марапатталды. Талантты, дарынды өз саласының үздіктерін аудан әкімі Тілек Көшмағанбетов құттықтап арнайы сыйлықтарын табыс етті. Жас буын өкілдерінің таландырып, жұртқа танытуды мақсат еткен жобада жеңімпаз атанғандардың бірі Айдана Сиез қызы. Ол Әлібей Жангелдин атындағы орта мектептің мұғалімі. Ұстаз ілім мен біліктіліктің ұйытқысы, еңбегімнің еленгеніне ризамын дейді. Биылғы жаста жала елбасымыз айтқандай, бұл мемлекет тарапынан өскелең ұрпақты қолдауға деген ең үлкен маңызды және үлкен қадам деп білемін. Осындай шараны ұйымдастырып отырған Маңғыстау ауданының әкімдігіне және ұйымдастырушылар жастар орталығына үлкен алғысымды білдіремін. Жас қанат 2019 премиясы әр саланың үздіктерін анықтады. Атап айтсақ, мұғалім, теміржолшы, медицина қызметкері, спортшы, полицей, мәдениет және өнер қызметкері, суретші, фермер, мұнайшы мамандарына тапсырылды. Аудан әкімі аталған шараның маңыздылығын атап өтті. Жастар саясатын жүзеге асыру бүгінгі күннің бірден бір өзекті мәселесі. Елбасы тапсырмасымен жүзеге асырып жатырған жастарға арналған болашақ, жасыл ел, жастар отанға, дипломмен ауылға, жастар тәжірибесі, бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламалары жастардың жігерін жанып болашаққа жол сілтейді. Айта кетейік, ауданда тұрғындардың 29% жастар құрайды. Оның ішінде жастар практикасы бағдарламасы бойынша 137-сі жұмыспен қамтылған. Айгерім Ашықбаева, Берікбол Төлепбай, Каспий Ақпарат.